Жыл басынан бері өңірде 240 өрт тіркелген. Салдарынан 16 адам қаза тауып, 28 адам әртүрлі жарақаттар алды. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Дмитрий Растихин өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында айтты. Өрт көбіне жеке тұрғын үй секторында шығады. Мысалы, биыл тіркелген 240 өрттің 175-і дәл осы жеке тұрғын үй секторына тиесілі. Басты себеп тұрғындардың өрт қауіпсіздігін сақтамауы. Жыл басынан бері төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері 49314 тұрғын үйді аралап шықты. Оның барысында 103 мыңнан астам адамға 71 мыңнан астам жаднама таратылды. Также у нас на территории области. Областың оқу орындарында 4105 оқушыны қамтитын 114 интерактивті және ашық сабақ өткізілді. Сонымен қатар 15 тамыздан бастап облыс аумағында 2024-2025 жылыту кезеңіне дайындық бойынша өрт қауіпсіздігі айлығы басталады. Оның барысында біз жеке тұрғын үйлерді аралап, 5 жабдықтарының жарамдылығын және жылыту кезеңінде өрт қауіпсіздігі ережелерінің сақталуын қамтамасыз ететін боламыз.